Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Қалайсыздар, құрметті достар? Бүгін көрсететін материалымыз дайын материал. Ключка, сеткалар. Қазір экранға қойып өтіп кетемін. Мына сеткалар міне. Қарабұлақ ауылында Әзімжан деген жігітіміз. Міне экрандағы номерлерге хабарласыңыздар. Қалаған метріңізде, қалаған көлемде заказ етуіңізге болады, тапсырыс беруіңізге болады. Құрметті достар, менің арнама тіркеліп кетсеңіздер, осындай әдемі-әдемірек видеолар шығарып тұрамын, адамдарға пайдалы. Осының комментариясына бір 1000 лайк жинайтын болса, ендігі әр жұма сайын әр жаңа-жаңа бизнестерді көрсететін боламын. Егер қаласаңыздар, автомашина базарларына барып түсіруіме болады, автоблогерлік істесек болады. Оны да қолдайтын болсаңыздар, комментарияға жазып кетіңіздер. Дилшот, базарларға барып, машиналардың сыналарын көрсет, арзан машина, қымбат машина, средний машина деген сияқты орта машиналарды көрсететін боламыз. Барлық нәрсені шешетін осы видеомыз болады. Видеоға комментария қалдырып кетіңіздер. Дилшот базарларға, қаланы, Шымкенттің базарына, Белоуттың, Қарабұлақтың базарына, қала берсе Қазақстан бойлап жүретін боламыз. Реклама беремін десеңіздер, мына экрандағы номерге хабарласыңыздар. 8 702 451 58 71 номерінде Telegram бар, WhatsApp бар. Telegramнан жіберсеңіздер, качественный видеолар келетін болады сіздерден маған. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.